Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Талғат Бейбарыс Талғатұлы, 409 группа студентімін. Бізге берген жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясы. Ең бірінші біз жүрек түрткісін тауып аламыз. Жүрек түрткісін тауып, осы жерде ұйқы артериясын басамыз. Біз екеуін тексеріп жатқан себебіміз бұл бірінші және екінші тоңдарды естуге көмектеседі бізге. Одан кейін пациенттің оң жағынан екінші қабыртқа аралықты тыңдаймыз. Бұл жер аорта клапанын естиміз. Бұл жерден де бірінші және екінші тондар естіледі. Дәл соның сол жағынан да тыңдаймыз. Екінші қабыртқадан өкпе сабауының клапанын естиміз. Бұл жерде де бірінші және екінші тондар естіледі. Оң қарыншадан үш жармалы клапанды тыңдаймыз. Ол бізге төртінші қабыртқа төстің оң қырынан тыңдаймыз. Бұл кезде де бізге бірінші және екінші тоңдар естіледі. Бесінші, Боткин эльфа нүктесі. Бұл қосымша нүктесі деп аталады. Бұл кезде аорта клапанын естиміз тоже. Бұл үшінші және төртінші қабыртқа аралықтан оң қырынан 1-2 сантиметр аралықта тыңдаймыз. Орналасады. Рахмет, сау болыңыздар.